Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен тез және оңай жасалатын сырнеке пісіретін боламыз. Алдымен бізге бастысы сүзбе, яғни творог қажет. Ол бізде осындай шашыраңқы болуы тиіс және құрғақ болуы керек. Егер сізде осылай құрғақ болмаса, сулы болатын болса, сырнеке дұрыс шықпайды. Сүзбеміздің үстіне жұмыртқаны салып, қантты қосып, осыны блендермен езіп аламыз. Сырнеке жасаған кезде сүзбе бір-біріне бірігуі үшін міндетті түрде осылай блендермен езіп алған дұрыс. Және сол кезде формасын ұн қосқан кезде өте әдемі ұстайтын болады. Міне бізде осындай масса шықты, қаймақтары іздес. Енді осыған ұнымызды қосу арқылы бірден қоспай жартысын қосып, одан кейін қалған жартысын қосып араластырып аламыз. Массамыз дайын болды. Енді оның көмегі арқылы қолымызға және тақтайымызға сеуіп, сырнекедің формасын келтіре бастаймыз. Және бізге пышақ қажет болады, және бұны өлшеп алсаңыз да болады, барлығы бірдей болу үшін. Мен кішкентай жіңішке етіп жасағанды ұнатамын, піскенде де тез пісетін болады. Пышақтың көмегі бізге өте қажет болады. Осылай пышақтың ұшымен жан-жағын тегістеп алғаннан кейін үстіне міндетті түрде сырнекедің белгісін қойыңыз екі стау арқылы. Сол кезде сырнекеңіз өте әдемі, дастарханға қойғанда да өте әдемі болып шығатын болады. Мінекей сырнектарымыз дайын бола бастады. Енді қызып тұрған майда қуырып аламыз. Міндетті түрде майымыз көп болмауға тиіс, себебі майлы болып қалуы мүмкін. Мінекей бір-бірден өстіп салып, майымызға сарғайғанша, астын сарғайғанша қуырып аламыз. Және бетін жауып қойсаңыз да болады, егер піспейді десеңіз. Ашып қалдырсаңыз да болады. Қызарғаннан кейін екінші жағын осылай аудару арқылы пісіріп аламыз. Өте дәмді болып шығады, және бастысы бір жасағаннан шығатын тексерілген рецепт. Сіздермен болған Айжан Ерболат қызы. Менің каналымда бұдан да басқа көп рецепт түрлері өте көп. Кіріп, көріп, қолдау көрсете отырыңыздар. Сіздердің қолдауларыңыздың арқасында мен көптеген рецепттер түсіретін боламын. Менмен болғандарыңызға көп рахмет. Басқа да видеоларымды көре отырыңыздар.